ертеде өзара сыйластығы мен татулығымен танымал отбасы болыпты. Ол үйде ұрыс керіс болғанын ешкім көрген емес. Және расында да бұл отбасыда жанжал болмаған екен. Қартайған шағында кемпірі ауырып, төсек тартып жатып қалады. Қайтатын күннің жақындағанын сезген кемпір шалына қарап, «Білесіз, осы күнге дейін мен сізден еш нәрсе жасырған емеспін. Тек бір ғана құпия ұстаған дүнием бар еді», деп бір құтыны береді. Құтыда 2 дана тоқылған шұлық және өте көп мөлшерде ақша бар еді. «Мен келін боп түскенде, әжем күйеуіңе ашуланған кезіңде жауап қайтарма. Ұстамды, сабырлы бол. Ашуыңды басу үшін ұршы қиыр, шұлық тоқы» деп өсиет айтқан болатын. Мына құты өсиеттің нәтижесі болып келген сыр еді, дейді. Шал, құтыда 2 шұлық болғанына қарағанда сен маған өмір бойы 2-ақ рет ашуландың ба, деп сұрайды. Кемпірі, мына ақшалар сатылған шұлықтардан түскен табыс деген екен. Мұны естіген жұбайы көз жасына ерік береді. Жанжалдарда 2 тарапта менікі дұрыс деп тұрады. Онда үйде жанжал біте ме? Көбінесе жанжалдарда кінә 2 жақтан да болады. Біреуі үндемей қоя салса, кешірім сұраса, жанжал ұлғаймайды. 2 тарапта менікі дұрыс деп табан тіреген сайын жанжал бітпейді. Жанжалдардың көпшілігі болмашы себептен туындайды. Болмашы нәрсеге сын айту, кемшілік іздеу, ал екінші тарап бұл айтылғандарға артығымен жауап қайтару, соңы ашулануға, жанжалға ұласады. Ашуға берілмей отбасымызды сақтайық. Аман болыңыздар. Егер видео ұнаса, тіркеліп, лайк, коммент басып, қолдап қойсаңыздар.